Саламатсыздар ма? Сіздермен бірге тест ми каналы Тайыр Нұрпейісов. Бүгін біз тригонометрияға байланысты есеп шығарамыз. Яғни, есептің берілгенде осындай теңдік болады. Синус жашан ішінде x алынған пи бөлінген 4 тең болады минус 1. Осыдан біз x-тің мәнін табу керекпіз. Яғни, осы теңдеуді мынандай теңдеуге келтіруге болады. Синус альфа тең болады минус 1. Енді альфаның мәнін табайық. Сол үшін бірлік шеңбер сызайық. Бірлік шеңбер дегеніміз ол радиусы 1-ге тең болатын, ал центрі 0-ден 0 нүктесінде орналасатын шеңберді айтады. Яғни осындай шеңберді біз сыздық, және синустың мағынасы бірінші, екінші шекте оң, 3 пен 4-те теріс, және біз синусты y осі бойынша аламыз. Мәнің минус 1 деген мән осы нүктеде жатыр. Яғни осы бұрыш бізде минус пи бөлінген 2-ге тең болады. Яғни альфа тең дегеніміз минус пи бөлінген 2 қосу синустың периоды 2πn. n тиісті z. Альфаның орнына енді осы мәнді жазайық. X алынған пи бөлінген 4 тең болады минус пи бөлінген 2 қосу 2πn. n тиісті z. X тең болады минус пи бөлінген 2 қосылған пи бөлінген 4 қосу 2πn. n тиісті z. X тең. Яғни біз қазір осыны ортақ бөлімге келтірсек, және амалды орындасақ, минус пи бөлінген 4 шығады, қосу 2πn. n тиісті z. Яғни жауабымыз осы болады. Сіздермен бірге болған Тайыр Нұрпейісов, тест ми каналы. Көп рахмет сізге.